Мәжілістің беру отырысы жалпыұлттық аза тұту күніне орай үнсіздікпен басталды. Спикер барлық депутаттардың атынан қаза тапқандардың жақындары мен туған туыстарына көңіл айтты. Нұрлан Нығматулин мәжіліс депутаттарының бірінші күнінен бастап Жаңаөзен мен Ақтауда басталған бейбіт шеруде оқиға орнына барып, үкіметтік комиссиямен бірге жұмыс істегенін айтты. Сондай-ақ мәжіліс депутаттары түрлі алаңдарда мемлекет басшысының шешімдерін белсенді түрде қолдап, жағдайды тұрақтандыру үшін бірқатар жаңа заң жобалары бойынша жұмыс басталғанын мәлімдеді.